әдеттегі ұйықтап жатыр біздің Данияр Әмірбек мырза. Таке. Тұрыңыз. Сүрек съемға басталып біз. Сын таланттар жалғау деген осы екен ағайын. Ассалаумағалейкум. Хит Зауыт бағдарламасының 5-ші саны ашық біз бағдарламамызды бастаймыз. Ассалаумағалейкум. Балаға қысқаның бәрі ваххабист емес, білегі жуанның бәрі матарист емес. Дауысы бардың бәрі солист емес. Бүгін бізде қонақта дауысы да бар, сазы да бар, жүрегі де бар, керемет сазгер ағамыз Данияр Әмірбек. Қалыңыз қалай? Жақсы. Ассалаумағалейкум. Даке, сізге алғашқы сұрағым, жалпы өзіңіз жайлы айтып кетсеңіз, өмірбаяныңызды, қайда туғансыз, қай жерде оқығансыз, соны бәрін айтып кетсеңіз. Мен Қостанай облысы Арқалық қаласының тумасымын. Атым Данияр. Жөнім Әмірбек. Сізге күліп отқан жоқ па, айта беріңіз. Жөнім Әмірбек. 1985 жылы туғам. Ой бала. 12 желтоқсанда оқуда 11 класс бітірмегем. 11 класс оқып көрмегем. Колледжде оқыдым. 2006 жылы колледжді бітіріп, 2006 жылы Жүргентке оқуға түссем деп келіп, түсе алмай қалып, 2007 жылы келіп түстім. 2011 жылы Жүргент Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясын 2011 жылы бітіріп, содан осындамын, Алматыда 10 жылдан асты. 11 жыл ма, 12 жыл ма? 12 жыл қойдым. Бәрекелді, Дәке. Жалпы осы музыкаға деген қызығушылығыңызды, өзіңіз сазгер екеніңізді қашан түсіндіңіз? Әлде бір жағдай себеп болды ма? Қызға ғашық болдыңыз ба? Жоқ әлде қарыздарыңыз жабылмай қалдыңыз ба? Жоқ әлде жасыңыз үлкен ба? Қалай өзі? Музыка. Кішкентай кезімнен үйге қонақ келгенде музыкаға бейім адамдар үйге қонақ келгенде домбырамен өлең айтады, гитарамен өлең айтады. Сөйтіп, сосын туған анам бір күні қалалық мәдениет сарайына алып барды. Сонда жүріп, музыка болып кетті. Дәке, сіздің 5 аспап екеніңізді білеміз. 5 аспап дейтін себебіміз бірнеше аспапта ойнайсыз ғой енді. Соның бірі домбыра. Домбырамен не орындап бере аласыз? Домбырамен қазақта хандар көп болған ғой. Сол хандардың бірі Жәңгір хан. Сол Жәңгір ханның тұсында Махамбет деген батыр. Сол батырдың Жәңгір ханға айтқан термесі. Мархабат. Шабыт. Мен нарында жүргенде, үйреп жүрген ередім. Исатайдың барында екі тарлан көредім. Ай, қай қазақтан келмедім, қарны жуан билердің. Ай, басын кессем деп едім мен. Ай, мен нарында жүргенде, үйреп жүрген ередім. Исатайдың барында екі тарлан көредім. Ай, қай қазақтан келмедім, қарны жуан билердің. Ай, басын кессем деп едім мен. Деген екен. Екінші былай орындамаңыз, Дәке. Адайлар ренжіп қалар. Жалпы, Дәке, жасыңыз 33-те. Үйленгенсіз ба? Бойдақпын. Бойдақсыз ба? Неліктен? Өзіңіздің махаббатыңызды таппай жүрсіз ба? Қол босамай жүр ма? Білмеймін. Білмейсіз? Білмеймін. Өмірге не үшін келдіңіз? Осылай 33-ке толып композитор болу үшін шығар. Аха. Солай ма?
жарайт, композитор болушун деп жатсыз го енді. Кандай әндеріңіз жарық көрді, кандай әндеріңіз бар? Жақында авторскийдан 18 000 теңге алыпсыз. Сонда кандай әндеріңіз бар сонда халық білетін? Ең бірінші алғашқы әнім Қара торғыз. Оның қайырмасын кім жазған? Өзің жазған сен? Өзім жазған. Екінші әнім Оңай. Оңай. Үшінші әнім өзі үш әнім ғой. Үш әнім бар ғой. 33-ке келіп 3 ән жазған. Сонда 11 жыл сайын бір ән жазып отырған ғой. Үшінші әнім Белгі. Белгі. Қайсы тана? Отта болдым, шоқта болдым, жаста болдым, маста болдым. Маста болдым дейсіз ғой. Гуфта болдым, баста болдым. Болмайды ғой. Жақсы. Енді бір керемет ойын болсын. Студияға пластилин. Мынау ермексаз білесіз ғой, пластилин. Сіздерде арқада кішкене орысшалау ғой енді. Ермексаз ұстаңыз. Осы ермексазды қолданып, ойыңызға бірінші не келеді, соны жасаңыз. Құрметті достар, мінекей Данияр Әмірбектің жасаған туындысы дайын болды. Бұл не? Бұл сэндвич. Сэндвич жегім келіп отырғандықтан сэндвич жасадым. Маған қазір сенің қарның ашып отыр ау деп бір сэндвич әкеліп берсе, бұны жасамас едім. Ешкім әкеліп бермегендіктен жасап отырмын да. Бұл сэндвич. Жалпы сіздің ел білетін, елге біраз танылып қалған Белгі деген әніңіз бар. Сол қалай шыққан жалпы? Тарихы қандай? Тарихы осы студияда Ямаханы көріп қалдым. Бұрынғы Ямаханы көріп қалдым. Сонымен шыққан ән. Оның бәріндей тарихы да жоқ. Жалпы қазіргі әндер көбінесе бір аспаптың сүйемелдеуімен ғана, әлде бір жаңағыдай идея қуып қана соны сөйтіп шығып жатыр. Ол енді бір әннен гөрі әңгіме дегенге жақындау сияқты. Сондай қалай қарайсыз? Жеңіл шығатын туындыларға, өнерге сондай бір салмақсыздықпен қарайтын жандарға қалай қарайсыз? Жақсы қараймын. Сізге дауа жоқ екен. Белгі деген әніңізді айтып берсеңіз. Отта болдым, шоқта болдым, барда болдым, жоқта болдым. Сөздерін дұрыс білмеймін. Айта беріңіз. Оңайды айтып берейін. Саған жету мен үшін оңай, солай. Саған жету мен үшін оңай, солай.
бәрекелді, көп рахмет дәке. Енді жаңағыдай осы студия деп жатсыз, осы студияға қалай келдіңіз? Есен ағамызбен қалай таныстыңыз, жалпы қысқа нұсқа айтып кетсеңіз. Есен ағамен бұрыннан танимыз, екеуміз бір қаладан, бір жердің тумасымыз. Арқалықтың Арқалықтың. ақтаңын көрген. Иә. Арқалықта бұрын мәдениет сарайында мен өлең айтып жүргенде біздің өзіміздің тобымыз болған. 4 жыл өркен деген. Сол кезде Есен ағаның өзінің тобы болған, Еркежан деген. Онда жаңағы ұлдар, қыздар, Вика, Настя деген қыздар болды. Қандай топ ол? Би тобы? Жоқ, әншілер. Еркежан деген топ. Сол кезден бастап танимыз, ол бұрыннан. Сіздің таныстығыңыз тіпті әріден екен, бір қаладан, сонда ағалы інілдей болып араласып кеттіңіздер ғой енді. Өзіңіз інісіз ба? Ағасы. Ағасыз ба? Үлкен ғой. Дұрыс. Дәке, келгеніңізге көп рахмет. Кеп тұрыңыз дейтін емес, сіз осындасыз, бізге айтуыңыз керек ол сөз. Пульт алып беріп жіберсеңіздер. Тұрыңыздар. Дәке, бүгінгі студияның атынан осындай керемет пульт. Өз өміріңіз өзіңіздің қолыңызда. Рахмет. Қазір. Құрметті хит сауыт бағдарламасының көрермендері, сіздерге тілерім, әр жазған әндеріңіз хит бола берсін. Хиттар керек болса, хабарласыңыздар. Және де Panorama Records YouTube каналына жазылуды ұмытпаңыздар. Және де Instagramдағы Panorama Records аккаунтына да жазылып қойыңыздар. Сау болыңыздар, рахмет.